Ne ke degenimiz özü bir yer men ayeldin bir baylanatın ruhani jibi siyaqtı qoy. Misalı yer adam bir ayel adamdı algan vaqtta onu amanatına alat. Qız balanı kişkentay kezinde akesi ösirip qağıp sonun napaqası akesinin boyunda bolatın bolsa turmusqa çıqqandan keyin ol napaqası küyünün boyuna mindetti bolat. Yağni ol aludan maqsat nafs quştarlığı men emas. Belkim onu jañada semya quru отбасын таратып осы қоғамға пайдалы мысалы ұрпақтар әкелу деген сияқты ниет сол болу керек. Ал егер Құдай сақтасын дей бір нәрсе болса ажыраса салам деген нәрсе ол дұрыс нәрсе емес. Ол жайында да пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи уәссаламның хадисі бар. Қандай да бір еркек бір нәпсі құмарлыққа еріп әйелін жіберіп басқа әйел алатын болса, ол адамға Алла Тағаланың лағнеті болсын деген бе сол мағынада бір қатты айтылған хадис бар. Сол сияқты әйел адам да ешбір себепсіз маған талақ бер деп әйел адамды сұрау дұрыс емес негізі. Ешқандай себепсіз. Ол жайында да пайғамбарымыз айтқан саллаллаһу алейхи уәссалам, қандай да бір әйел ешқандай себепсіз күйеуінен талақ сұрайтын болса, ол жәннаттың иесін де сезбейді деген. Шариғат бойынша өзі ерлі зайыптылардың некесі осы сол талақ сөз арқылы бұзылады. Енді талақ сөзі жалпы енді бұл бір ойыншық ретінде бір адам ашуланса, бір айта беретін нәрсе емес. Бұл ең ақырғы меже болып саналады. Еш себеп жоқ мысалы ашуланып кетті өзінің ашуын басу мақсатында ол әйел адамды бір талақ қыла беру бір зат емес қой әйел адам сондықтан ол шариғатта оған қатаң түрде тыйым салынады жаңа айтып отырмын Алла Тағаланың қаһарын тудыратын амал болып саналады.